сонымен қатар жетінші шақырылымдағы қалалық мәслиғат депутаттарының да алғашқы отырысы өтті халық қалауларының құрамы 75 пайызға жаңарып бір адамға толығыпты енді алдағы уақытта су жаңа 24 депутат шаһардың дамуына салысады. саяси аламанда жүрігі атанып депутаттық мандатқа ие болған азаматтармен гүлсара мәлікова таныстырады праймеризде бақсынап кейін бір ай бойы насихат жұмыстарымен айналысқан үміткерлер бүгін жайлы орындарына жайғасып халық қалаулысы деген мәртебелі атқа е болды Қалық маслихат құрамына енгендер қатарында кәсіпкерлер мемлекеттік қызметкерлер мен еріктілер тәрізді түрлі сала өкілдері бар бірінші отырыста жаңа құрам жеті таныстырылып депутат куәліктері депутаттық мандат алғандардың жиырмасы нұр ал халықтық пен ақжолға қалалық мәслихаттан екі орыннан бұйырды жаңарған құрамның орташа саны қырық бес ең жас депутат жиырма тоғызда әйелдердің үлесі отыз пайыз қалалық мәслихаттың хатшысы болып бір ауыздан сандуғаш қалижанова сайланды сондай ақ жиында тұрақты комиссиялардың құрамы мен олардың төрағалары тағайындалды жауапкершілік жүгі артылған халық қалаулылары өз жұмыстарына кірісіп кетті гүлсара мәлікова юрий белевский ертіс ақпарат